Енді аймақтардың әлеуеттік ахуалына ауыссақ, Петропавл қаласында азық-түлік бағасы тұрақтамай тұр. Әсіресе картоп, сәбіз, пияз, қызылша мен қырыққабат бағасы шарықтап кеткен. Бір ғана картоптың құны күзде екі есеге көтеріліп, 120 теңгеден сатылып жатыр. Ал тұрақтандыру қоры бағаны реттеу үшін резервтен 1000 тоннадай өнім алып, саудаға шығарды. Ішкі нарықтың әужайын осы аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхаметұлы айтсын. Алмагүл манап қызық картопты қашанғыдай қап-қабымен емес келілеп қана сатып алады. Екінші нанның бағасы қол ұстатпайды. Келісі 120 теңге. Өткен жылы баға 70-80 теңге болдау деймін, шамасы есімді түсіріп көрсем. Қазір енді ең арзан жер іздеп жүріп тауып алғанда 120 теңгеден. Ең арзан картоп. Кейбір жерлерде даже картоптың бағасы 140 теңге. Сауда сөресі самсап, ал бағасы самғап тұр. Мәселен, пияздың келісі 90, сәбіз 120, қияр 350, қызанақ 400 теңге. Картоптың өзі күзде екі есеге қымбаттаған. Саудагерлер де сан соғып отыр. Бізге ауылдан әкеледі картопты. Әкелгенін бәрі қымбат әкеледі. Оларға да енді жетету керек қой. Потому что картоп бил аз өскен. Бәрі көбінде болған картоп, бәрі нөпөріп төріне тықып қойған, но шарлар келмейді. Сауда жоқ қазір. Аренда қымбат болғасын, ішінде кісілер көп кетіп қойды. Күзде жұмыртқаның бағасы да қымбаттап шыға келді. Қазір тұқымның ондығы 180-220 теңге аралығында сатылып жатыр. Бағаны реттеу үшін тұрақтандыру қорына 500 тонна картоп, 100 тоннадан сәбіз, 40 қабат пен пияз сатып алынды. Олар қаланың 4 сауда нүктесінде сатылады. Бағасы қол жетімді. Картоптың бағасы мысалы бөлшек бағасы 75 теңге килограмм үшін. Сәбіздің бағасы 88 теңге, 40 қабаттың бағасы 55 теңге, басты пияздың бағасы 90 теңге. Сонымен қатар қалалық әкімдік пен сауда үйлері арасында 19 әлеуметтік тауар түріне 10%-дан артық үстеме ақы қоспау жөнінде келісім жасалды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24.